Алматы мәслихатының кезекті сессиясы барысында 2017 жылдың бюджеті нақтыланды. Қаланың жалпы ішкі өнімінің 2,6% артуы, жергілікті және республикалық бюджеттің кіріс жөніндегі жоспарының асыра орындалуы және 123 миллиард теңгенің үнемделу арқасында биылғы жылдың бюджеті 48,9 миллиард теңге болып бекітілді. Алматы 2020 бағдарламасын және қала тұрғындарының әлеуметтік қажеттіліктерін жүзеге асыруға бірқатар өзгерістер енгізілді. 95 шақырым болатын жолдарға орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін қосымша 2,5 миллиард теңге бөлінеді. 11,5 миллиард теңгеге сервистік қызмет көрсететін ыңғайлы әрі жаңа 297 автобустар, бұлардан өзге көлік тұрағының барынша тиімді жұмыс істеу үшін 40 эвакуатор алынады. Қаланы көріктендіру ісіне 19,7 миллиард теңге жұмсалады. Әлеуметтік салаға қосымша 2,6 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Инженерлік желілерді салу үшін қосымша 1,9 миллиард теңге қарастырылған. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету саласына 2,5 миллиард теңге бөлінеді. Алматы 2020 даму бағдарламасының негізгі бағыттарының бірі қаланың барлық аудандарының бірдей дамуын қамтамасыз ету. Сонымен 2017 жылы қаланың нақтыланған бюджеті 542,4 миллиард теңге. Оның үстіне өткен жылмен салыстырғанда даму бюджеті 21 миллиард теңгеге артып, 163 миллиард теңгені құрады.